қашылмағын, байырғы берекенді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасына, өзім кепіл тот басып тозбасын. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басын. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер құбаталдан елге бесігіңді. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жүрегімде танысты мың тілімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімен түн түрілген. Жоқ, ондай ел болмайды жер бетінде, мал сонында құл емей желдейтінне. Мен Шыңғысхан атымды өшіремін, менмін сенің тірідей желдейтінне. Сен қазақсың, қазақ едің туғанда, онда дүние талынан ілгалда. Ата заңнан, ана тілден айрылма, төбенде күн, төменде жер тұрғанда. Өлсем болма, қара жер сыз болмай ма? Өткір тіл бір ұялша қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Сонда жауап бер алмай мен бейшара, сіздерге еркін түйер байқап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе? Қаны қара бір жанның жаны жара. Жүрегінің түбінде терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы, соқпақсыз жерде өстім. Мыңмен жалғыз алыстым, кінә қойма. Жасында албырт өстім ойдан жырақ. Айлаға, ашуға да жақтым шырақ. Ерте ойландым, ояндым, жете алмадым. Етек басты көп көрдім елден бірақ. Ой кіргелі тимеді ер көзіме, сандалмамен күн кештім түс безіме. Өзі ермей, ерік бермей жұрт қор етті, сен есіртке тыныш ұйықта бақ сөзіме. Ішім толған өмелер сыртым дүрдей, мен келмеске кетермін түгендірмей. Эх, өлең шіркін өсекші жұртқа жаяр, сырымды тоқтатайын айта бермей. Уақыт тоқтар, жамандар ма? Бәрі өтеді, дәуірлер замандарда. Менің жаным ашиды бұл өмірде, өтпейтіндей көретін адамдарға. Кім боласың, қандай өмір сүресің, ол өзіңнің несі. Ақылымды тыңда, мейлі тыңдама. Тілегім бар бір ғана, шығып алды арманыңның шыңына. Сосын мейлі, ұшып өлді сырғана. Қайғы келсе, қарсы тұр құлай берме. Қызық келсе қызықпа, мұңақ берме. Жүрегімнің түбіне сүңгі дағы, содан шыққан асыл тасты тастай көрме. Өмірдің басы бала, ортасы адам, қартайып шал болған соң кетті шаман. Мақтап жүрген өмірің осы болса, үш-ақ ауыз өлеңмен болды тамам. Кім сендерді балалар сүйетұғын, қуанышыңа қуанып, қайғыңа киетұғын. Түн ұйқысын төрт бөліп кірпік қақпай, шешең байғұста мысық жүретұғын. Кім сендерді балалар тербетеді, еркелетіп ойнатып сербетеді.
Жалқау болсаң, балалар жаман болсаң, қамқоранан көз жасын көлдететін. Кім сендерді сағынар шетке кетсең, ғылым іздеп тез қайтпай көпке кетсең. Беті жуған жасымен сорланаңа, хат жазып тұр төбесі көпке жетсін. Жоқ, ештеңе істегенім жоқ. Тек жай ғана дәл осы жерде сені күтіп отырмын. Кенет сырттан жүзі жоқ әйел бейнесін көріп, оның өзімнің анам екен деп, мені алып кетуге келді деп, менің осы жерде отырғанымды қаламайды ғой деп. Мама, мами, мындам, мама деп айғай бергенде терезе алдындағы гүл жерге құлап түседі. Тәрбиеш апай көріп қоймасын деп есіне жинай бастағанда, тәрбиеш апай келіп мен ұра жөнелді. Мама, апай, кешіріңізші, байқамай қалдым, дегеніме қарамастым, ұра бердім. Білесің бе, мама, сол апайдың маған не дегенін? Әй, жетімек, сен әке-шешеңе керек болмағанда маған қайда ғана керексің? Деп ұра берді. Сол апайдың ұрғанын қарайшы. Өгер ауырып барады. Мама! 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 Өтінемін. Мені мына жетімдеріңнен алып кетші, мама! Уәде берем. Бұзық болмаймын, мама. Адам емес. Хайуанда өз баласын қорғаштай береді емес пе? Сен адам емес. Менің анамсың ғой, мама. Сен менің анамсың ғой, мама. Тәңірім, кішкентай ғана бала жүрегімнен жалынып сұраймын. Менің анашыма титтей болса да, берім шуағын төкші. Сөйтсін де, мені бұл жерден құтқарсыншы. Мама, мама. Тәрбиеш апай шақырып жатыр.